Баршаңызға сәлем. Алманың пайдасы қандай? Ас үйінде апталап тұратын азықтың бірі ол алма. Оның табиғи емдік қасиеті жайлы ойланып көрдіңіз бе? Алманың қандай пайдасы бар? 2011 жылы Америкадағы химиялық қоғамның өткізген зерттеу нәтижесі бойынша алманың көмегімен өмірді 10%-ға ұзартуға болатыны анықталады. Сондай-ақ алма жегеннен кейін ағзаның белсенділігі де арта түседі екен. Бұл зерттеу жануарларға қолданылғанымен нәтижесі адам ағзасында да қатысты деп саналады. Есте сақтау қабілетінің жақсаруы. Ол мидың жаңа құрылымдарды құрып өзгертуге көмектесетін нейропластикалық модуляцияның қызметін іске қосады. Мидағы ацетилхолиннің артуы есте сақтау қабілетінің жақсаруына әсер етіп, альцгеймер ауруын алдын алады. Инфаркт, инсульт қаупін азайтады. Әдетте инсульт, инфаркт, атеросклероз аурулары ЛДЛ холестеринінің көп болуынан туындайды. Ал алма ол холестерин санын 23%-ға азайтады. ЛДЛ холестеринді азайтатын арнайы дәрі-дәрмек 18-50%-ға дейін төмендетсе де өзге зиянды ауруға апарып соғуы мүмкін. Ал алма мұндай артық ауруларға төтеп береді. Ісік ауруларының алдын алады. Гавай аралында жүргізілген зерттеу нәтижесі бойынша ең көп алма жеген топта қатерлі ісік ауруының пайда болу қаупі 40-50%-ға дейін төмендеген. Алманың құрамындағы антиоксиданттар адам ағзасындағы өкпе ісігінің пайда болуын әсер ететін үдерістерге бөгет болады. Денсаулығыңызды қолға алыңыз. Жөтел жазылмаса, соқтап ауырған кезде дәрі қабылдап ем жасаймыз. Кей кезде дәрі біткенімен жөтел жазылмай жатады. Осы кезде алма қабығының көмегіне жүгініңіз. Ол үшін бір ас қасық ұсақтап туралған алма қабығының 1 стакан қайнаған су құйып, бетін жауып қойыңыз. Шамамен 40 минуттан соң дайын болған тұнбаны сүзіп алып, жарты стаканнан күніне 2 рет ішесіз. Емді 3 күн үзбей жүргізсеңіз, жөтелден біржолата құтыласыз. Тамақ ауырған кезде 100 грамм алманың қабығының 1 литр қайнаған суға салып 5 минуттай қайнатасыз. Белгіленген уақыттан соң оттан алып, бетін жауып қоясыз. Салқындаған кезде сүзіп алып, 200-300 мл ішесіз. Денсаулығыңызды қолға алыңыз. Осы бір пайдалы арнам ұнап жатқан болса, қолдап кетіңіздер.